Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін дәмі өте керемет, таңғы асқа мини-банановый панкейктер жасаймыз. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, менің YouTube арнама тіркеліп, жанымда тұрған қоңырауша белгісін белгілеуді ұмытпаңыздар. Ең алмен ыдысымызға бір жұмыртқамызды саламыз, одан соң үстіне 2 ас қасық шекер қосамыз, жақсылап араластырамыз. Одан соң жарты шай қасық тұз қосуды ұмытпаңыздар. Барлығын араластырамыз. Енді осының үстіне 200 мл жылы сүтімізді құямыз. Араластырамыз. Алдын ала електен өткізілген ұнымызды екіге бөліп саламыз. Бірінші 100 грамды қосамыз, араластырамыз да. Одан кейін қалған 100 грамм бөлігін қосамыз. Аз-аздан араластырыңыздар. Егер қатты қойы болған болмайды, сәл қойы болу керек консистенциясы. Енді осын үстінен бір шай қасық разыр кетел қосып араластырамыз. Енді 2 ас қасық сұйық майымызды қосып, тағы да араластырамыз. Мінекей панкейктің қамыры дайын болды. Енді 2 бананымызды кесіп, осылай сәл қалыңдау етіп торап қоямыз. Шанышқының көмегімен осылай батырып алып, қазір табада баяу отта пісіріп алатын боламыз. Мінекей осылай табамызға қойып, барлық панкейктерімізді осылай аунатып, үсті сәл тесілгенше күтемізді, одан соң екінші бетіне қарай аунатып пісіреміз. Панкейктер өте дәмді болып шығады, үстіне міндетті түрде шоколад ерітіп, қалауларыңызға қарай жесеңіздер болады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар. Видео ұнаған болса, лайк басып, комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Және менің YouTube арнама тіркеліп қойыңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.